Өзі расизмді көпшіліктен жасырған Женіс хан Момышев пен Дива Бони үшінші бөбекін күтуде. Жұлдызды әкенің ендігі жоспары қалай? Я бір сегізін жасап сасақ, болды ғой, сегізінде тоқтаймыз. Төрт жылға жуық азаматтық некеде тұрған жұп қандай қиындықтарды бастан өткерді? Қаншама жағдай болса да, ол да маған шыдады, сабыр тұтып, мен де ол кісіге Женіс ханға шыдап. Ана атануды армандаған Мақпал Исабековаға жұлдызды құрбылары қандай ырымдар жасап жүр? Менің стаканымнан су іш, менің тарелкеммен тамақтан дегендей. Рингоның бұрынғы әншісі Батырбай Назаров пен жары Әсел Жамақаеваның сахнадан кететіні рас па? Скорее всего, к творчеству мы уже не вернемся. Кинопродюсерлікке бет бұрған Жахан Отарғалиев келіншегі Балжанды актрисалардың тізімінен неге сызып тастады? Аласың ба киноны? Балжан өзі бұрын соңды киноға түсіп көрмегеннен кейін. Отандық шоу-бизнесте тағы да шілдехана. Бұл қуанышты сәтті ұзақ күткен Женіс хан мен танымал хэйр-стилист Дива Бони ең жақын достарының ортасында гендер-пати өткізді. Жұлдызды жанұяның шаңырағында үшінші сәби, яғни тағы бір атұстар дүниеге келмек. Төрт жылға жуық азаматтық некеде тұрған жұп енді ресми түрде ерлі-зайыпты атанды. Заң некеге отырдық, бәрі жақсы. Фамилиямды алды. Сондықтан бәрі ойдағыдай. Сонымен отағасының фамилиясын еншілеген Балнұр Қуантайдың бұдан былай төлқұжаттағы шын тегі Момышева. Уже бұл информация бар сіздерде. Рахмет үлкен. Енді күйің болғасын, жақсы көретін адам болғасын, фамилиясын аласын, чтобы отбасымызда бәріміз бір фамилиямен әдемі болып жүрек деп. Бұл жұп осы уақытқа дейін жанұялық өмірін жұрттан жасырып келген еді. Инста оқырмандар әйгілі хэйр-стилистен балаларының әкесі кім екенін жиі сұрайтын. Бірақ Бони жолдасы жайлы жағашпаған. Арадағы азаматтық неке туралы ешкімге тіс жармаған. Олар отбасылық одақ нық орныққанда ғана көпшілікке жария етуді жөн көріпті. Балаларының әкесі болғаннан кейін, жақсы көретін адам болғаннан кейін, сенетін адам болғаннан кейін қаншама жағдай болса да, ол да маған шыдады, сабыр тұтып, мен де ол кісіге Женіс ханға шыдап, әйтеуір бір-бірімізді осы уақытқа дейін өмірге үйретіп, қателіктерді дүзелеп, бір-бірімізді қолдап. Ғашықтарға қатысты айтылмаған ақиқат осы. Енді елді қызықтырған сансыз сауалға жауап беретін кез келді. Сырдақтарар сәт туған секілді. Әуелі Женіс хан мен Балнұрдың таныстығынан бастасақ. Бір-бірін үнсіз ұнатқан ностальгияға толы сол бір кеш Бонидің әлесінде. Біз таныстық Сивидің туған күнінде, юбилейінде танысқан болатымыз, восточный стильде. Это 17-ші жылы, 16-ші ноябрьде, ой дейм. 17-ші жылы біз танысқан боламыз. Сол кезден бастап, одан кейін Салтанат Бакаеваның клипінде жұмыс істеген боламыз бірге. Ол клипін түсіріп берді, мен шашағынан... Шашын мен жасаған болатын, сол кезде бірге жұмыс істедік. Сол кезден танысып, біліп, бір-бірімізді сөйтіп, керемет-керемет бала шағалар пайда болды. Мен ол кісіні көргенде, сразу бірінші көргенде, бірінші көз қарасым, все, бұл менің жаным, менің еркегім деп айтқан болатынмын. Содан кейін жібермей қойдым. Осылайша жұлдызды патиде жолыққан екі жас кейін жұмыс бабымен де жиі жүздесіпті. Бастапқыда Балнұрдың сұлулығына тамсанып, уақыт өте келе болашақ жұбайының бойынан ерекше еңбекқорлық қасиетті байқаған Женіс хан бүгінде таңдауына дән риза. Пысық-пысық жұмыскер пақыр дейді ғой. Сондықтан енді біз бір-бірімізге ұқсаймыз енді. Сондықтан ол да жақсы жұмыс істейді, мен де жұмыс істеймін. Сол жағы Женіс хан мен Балнұрдың қызметі мен қызығушылығы ортақ. Отағасы режиссер, келіншегі хэйр-стилист. Екеуінің бар уақыты түсірілім алаңында өтеді. Ал Бони декреттік демалысты әлдеқашан ұмытқан. Жұмысында да еш уайымсыз жүреді. Өйткені ұл қызы енесінің қарауында екен. Зереде бірінші қызым да бір жастан кейін бастап көмектесіп бастады. Өйткені сол кезде қалаға келді. Екінші ұлымыз Хамзада, мен қалай босандым, екінші айынан бастап бір жасқа толғанға дейін күні-түні қарап беріп отырды. Үйдің шаруасында жасап тастады, тамақтарды да жасай берді, балаға да қарап отырып, негізі енем алтын адам менің. Ененің тілін тапқан келін келесі сәбиін де сен тапсыруға әзір. Ал ата-анасына немере, өзіне үшінші мәрте әке мәртебесін сыйлауға ниетті жұбайына Женіс ханды ішкіл кипатын білдіріп, қымбат сыйлықтарын аяған емес. Жақында ол Бониға гауһар тасты жүзікті тарту етіпті.
өзім таңдап алдым. Ол өзі таңдаған жоқ, мен өзім барып, осындай формалда қаладым. Ақ алтын, бриллиантпен. Осылайша Жеңіс хан мен Балнұр бұл сұхбатта бірнеше жыл жасырған құпияның құлпын ашты. Қазіргі таңда үшінші бөбегін күтіп жүрген жұп келешекте көп балалы отбасылардың тізімін толықтырса таңғалмаңыз. Я бір сегізін жасап салсақ болды ғой, сегізінде тоқтаймыз ғой. Жағымды жаңалығын көппен бөліскен жанұяның қуанышына Мақпал Исабекова да арнайы келіпті. Жеңіс ханды мен Бониден бұрын таныдым. Ол кезде Айқын таныстырды, Айқынға клип түсіріп жүрген кездер, ол қай жылдар екен білмеймін. Ал Балнұрмен біз танысқанымыз где-то 10 жыл бар шығар, наверное. Сол түсірілім алаңында клип тема, съемкада ма есімде жоқ, бірақ бірден бір-бірімізді жақын тартып қалдық, содан бері достығымыз ажырамай жүр. Жуырда ғана Ақбосаға аттаған Мақпал соңғы уақытта гендер патиде жиі көзге түсіп жүр. Себебі сәбидің иісін аңсаған Исабекова мұндай бақыттың өзіне де жұғысты болуын қалайды. Достарды тілекші. Көп жақсылық тілеп жүретін достарым, жақындарым, айналамдағы жаңағы таныстарым, барлығы кішкентай бөпелері бар, балалар, сәбилері бар, ырымдап ылғи бірдеме бер жібереді. Или бер жібереді, или киімін, или аяқ киімін, или жаңағы менің стаканымнан су іш, менің тарелкемнен тамақтан дегендей сондай ырымдар жасайды. Айта кетейік, 2019 жылы Луина тұрмыс құрғанда құрбысы Мақпалдың тезірек ақ келін атануын іштей тілесе, кейін алғаш ана атанғанда да Исабекованы есінен шығармапты. Луина мені өзінің жаңағы ұлының кіндік шешесі етті, оны да ырымдап жолын берсін деп. Жеңіс хан мен Балнұр ұйымдастырған кеште режиссер Ернар Нұрғалиев пен актриса Әсел Қалиева да көзге түсті. Бұл жұптың отбасылық ұстанымында жанұялық мерекелер мен гендер патисінде заманауи шаралар көпшілік назарынан тыс жерде өтуі тиіс және жұртқа жариялаудың қажеті жоқ. Если мы это не показываем в Инстаграме, это не значит, что мы не заморачиваемся. Мы детям всегда делаем праздники, отмечаем шумно, либо в близком кругу, либо в ресторане. То есть у нас достаточно, как бы мы праздники очень любим. Просто мы с Ернаром как бы не освещаем это на как бы публику, потому что семья есть семья. Ну и родители наши не очень любят как бы посторонних людей. А так мы делали гендер-пати на первого, ой, на второго. На первого мы просто, ну, получилось так, что нам резко сказали, мы не успели, мы хотели сделать. А врач здесь мне резко сообщила, и я думаю, ну ладно, не получилось. Бүгінде Әселге түрлі жобадан ұсыныстар түсуде. Бірақ Қалиеваға актрисалық мансабынан көрі аналық міндет маңыздырақ. Полностью в детях окунаюсь, то есть пока вот они мне не подрастают, я постоянно нахожусь дома. Я не могу ничем заниматься, ни карьерой, ни какими-то своими личными делами. То есть я вот такая мама, которая вот в детях. Поэтому мне, конечно, вот сразу подряд мне будет тяжело. Потому что я сама за ними смотрю. Поэтому хотелось бы еще, но пока маленькому ребенку только вот годик, пусть он немножко подрастет, в социуме освоится, в садик пойдет. Потом, если Ернар захочет, и я захочу, может быть, why not? Ұлдарының әр қадамын желіге жүктемесе де, Ернар мен Әсел тұңғышының жан-жақты дамуына ерекше көңіл бөледі. Старшего сына ровно в 3 месяца отправили в бассейн вместе со мной. И он 2 года ходил в бассейн. Потом он просто, он уже ему было, по-моему, 3 годика, 3 с чем-то. 3,5. И он сказал, что я больше не хочу. Мы неделю еще пытались, и он наотрез отказался. Мы не заставляем никогда детей, если ты не хочешь. Второй раз мы попытку предприняли весной, как бы, чтобы он летом ходил. Он сходил на несколько занятий и тоже сказал, я не хочу. Мы подумали, ладно, хорошо, сейчас у нас вот Салкису будет, день рождения 5 лет будем отмечать, тоже очень шумно. И решили, что после этого всего попробуем еще какие-то виды. Теннис предложим, у нас вот рядом с домом футбол есть, спортивные секции. То есть, ну, что-то из этого он наверняка захочет выбрать. Бұл бас қосуда папарацци объективіне Аюми тобының экс-әншісі Әсел Жамаққаева да ілікті. Бұрындары жұлқына билеген бұрымды қазір образын мүлдем өзгерткен. Өзін толықтай отбасылық өмірге арнаған экс-ринголық Батыр Байназаровтың келіншегі сахнаға оралмайтынын кесіп айтты. Скорее всего, к творчеству мы уже не вернемся. Ну, ничего не могу сказать честно, не могу загадывать. Может быть, что-то сподвигнет на творчество. Но пока в планах, честно, нету. Сейчас у нас в приоритетах семья. В приоритете семья. То что, пока так.
Асел тек шығармашылықтан ғана қол үзіп қоймай, сонымен қатар жеке бизнесі киім дүкенін де жапқан жеткізді. Бренд одежды, к сожалению, это очень энергозатратно. И с ребенком я не успеваю. У меня не получается. И продолжать я пока что не хочу тоже. Мұндай түбегейлі өзгеріске карантин кезеңі кер әсерін тигізген анық. Тіпті Батыр мен Әсел өткен жылы пандемия уақытында Түркияда тұрып қайтты. Но мы там были 8 месяцев. Наверное, правильнее будет сказать, что мы там жили. Вот. Вообще мы не планировали туда ехать на такой долгий период. Максимум на месяц-два мы хотели там перекантоваться, перезимовать, перекарантинить. Вот. Но так получилось, что мы остались там на более долгий срок. Отандық шоу-бизнес өкілдерінің жаппай шетелге қоныс аударуы біраз талқыға түскен еді. Устазы Алуа Қонарованың шақыруымен Түркияның Аланья қаласын мекен еткен жұлдызды жұптың алдағы уақытта аталған мемлекетке қоныс аударатын рас па? Нам там все очень понравилось, там все для народа, все для людей, и погодные условия там очень классные, но переезжать мы туда не планируем. Возможно, мы вернемся туда так же, как на месяц, может быть, отдохнуть с семьей, но переезжать нет в планах. Біраздан соң. Продюсер Ерболат Беделхан мен келіншек Асылдың қазіргі отбасылық қарым-қатынасы қалай? Көспегелі көп болды, татсағындық. Әр уақытың өзінің қиыншылықтары болады. Актриса Дариға Бадықова мемлекеттік атақ алғандарға шүйлікті. Халық танымайтын болса, ол атақты алғанда ұят шығар деп. Динара Қырықбаева бұрынғы жолдасына қатысты шындықтың бетін ашты. Жолдасымызбен араласпаймыз, көріспейміз. Жахан мен Балжан неге пәтер жағалап жүр? Екінші күн болды, пәтер жалдап отырық қалада. Пәтер жалдап тұрып отырмыз 400 мың теңгеге комслугыс ішінде. RGN 19 единственный экземпляр. Вау, қандай күшті. Мақпал. Отандық фильмдер мен телехикаялар арқылы көрерменге жақсы таныс Дариға Бадықованың бүгінде ел арасында атағы аспандап тұрса да, мемлекеттің тарапынан марапат жоқ екен. Тіпті актриса соңғы постарының бірінде өзін Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері мәртебесіне лайық екен астарлап жазған. Негізі ол бір әзілді түрде жазылған, бұл халық берген атаққа жетпейді деп өзім ойлаймын. Мысалы, халық танымайтын болса, ол атақты алғанда ұят шығар деп ойлаймыншы. Халық берді атақты негізі. Дегенмен енді беріп жатса, енді ойбай алмаймын демесің ғой. Бірақ халық берді, ол кей әріптестер мысалы атақ алып жатады, бірақ халық танымай жатады да. Мен анандай жаңағы мағынада жаздым. Халық бізді таниды, болды бізде атақ бар деген сияқты. Соңғы кездері Дариға Бадықова әншілік қырмен де танылудың қамына кіріскен. Актриса жуырда ғана әнші Сергей Ибрагимовпен дуэт жазып, өзбектің әуенін қазақ тілінде шырқап жүр. Тың интерпретациядағы туынды «Алло» деп аталады. Чего опять? Книгу переверните, а то видно же. Пошел отсюда. Ұзақ үзілістен кейін Вайн арқылы көпшілік назарына іліккен Динара Қырықбаева қазіргі таңда инсталемде өте белсенді. Некесі сәтсіз аяқталған өнер иесі өзін қайта қолға алып, продюсер Медия Таманбаевтың қолдауымен блогерлікке бет бұрған. Заманауи жаңа бастама көңілінен шықса керек, шығармашылық шабыты қайта оянғандай. Жалпы мен ойламаппын осындай вайнер болатынымды. Енді халық қонап жатыр, өзіме де. Басқа бір қырларымды ашып атыр, сырларымды ашылып атыр. Сондықтан менің ойымша енді болып жатыр деп ойлаймын, жақсы шығар деп. Сіздер енді білетін шығарсыздар, сіздер қарап жатсыздар. Жылға жуық сахнадан алшақта бар уақытын отбасына арнаған үш баланың анасы әншілік мансабын қайта қолға алмақшы. 2000 жылдары отандық эстрадада жұлдыз жанған Динара репертуарын мұқият таңдап, ерекше камбэк жасамақ. Құдай қаласа, қазір бір-екі айдан кейін бір ән шығады.
заказ беріп қойдық, әнді күтіп жатырмыз. Мелодичный один бір ән шығады, сондықтан әншілікті әрине оның бәрін қалдыра алмайым, оның бәрі жүректе. Құдай қаласа шығам деген бір ой бар. Былтыр 4 жыл отасқан жолдасымен ажырасқан жайлы пост жазып, Динара оқырмандарына жан сырын ақтарған еді. Әнші балаларының әкесіне деген құрмет пен ілтипатты сақтап қалғанын айтады. Жалпы мен ашық пост жазғанмын Инстаграмда. Мен ажырасқаныма 2 жыл болды. Шүкір, 3 балам бар. Жолдасымызбен араласпаймыз, көріспейміз. Бірақ әрине ол менің балаларымның әкесі, әрдайым солай болып қалады. Тек қана бақыт тілеймін, өмірінде бәрі жақсы болсын деп. Я тебе не твоя, покидаю тебя, не могу я любить без любви. Как осколки разбиты усталой души, разлетелись все наши мечты. Желі қолданушылары қазіргі таңда Басыбос Қырықбаеваны қылмыс әлемінің серкесі Дики Арман, яғни Арман Жұмагелдиевпен де шыптастырып үлгерген. Ғаламторды шулатқан ақпаратқа қатысты Динараның өзіне дейді. Сайтыңыз қымауында сұрақтар қоймайын деп. Тосыннан қойылған сауалға тосырқап қалған Қырықбаева Арман мен арадағы қарым қатынасын бұл жолы ашық айтты. Арман туралы айта кетсек, әрине ең бастысы Арман еліміздің, жеріміздің батыры, қазақ жігіті. Арман маған дос, аға ретінде де сыйлаймын, дос ретінде де сыйлаймын, бірақ ешқандай қарым-қатынас жоқ, тек қана достық ретінде. Біз Дубайда болғанда бір-екі рет кездесіп, шай іштік, бұда ешқандай жаманшылық жоқ деп ойлаймын, сондықтан рас емес. Біз бірге емес, біз. Динара бұдан бұлай жеке өмірін халық назарынан тасада ұстауды жөн көреді. Алғашқы жолдасымен дәмтіз жараспаған әнші енді екінші мәрте тұрмыс құруды жоспарлап жүргенге ұқсайды. Жеке өмірімді айтсам, ол жеке өмір болып қалады. Өткені бірінші рет осындай болып қалды, ажырастым, осындай жағдайда болып қалдым деп айта аламын. Енді Құдай қаласа кеуге шығып қалсам, оның бәрін жарияламаймын, ол туралы айтпаймын деп ойлаймын. Бірақ кім біледі? Мүмкін бақытты болып қалатын шығармын, мүмкін өзімнің жүрегімді, өзімнің махаббатымды кездестіретін шығармын деген ойдамын. Білмеймін, өмір ғой, көреміз. Снимешь нам фильм? Ты зачем сказал, что ты оператор? Ты же не умеешь снимать. Ты где же шла? Раньше не ждет сервера. Может, попробуем изобразить радость? А что тебе, какой-то дебил, что ли, а? На ровном месте лыбутин. Охренел, что ли? Жахан Отарғалиев кинопродюсерлікке бет бұрды. Таяуда ғана тырнақ алды туындысына білек сыбана кіріскен актерді бұл бастамасы біраз әуре сарсанға салған көрінеді. Тіпті бірнеше жыл бойы өз тұрғызған мына екі қабатты зәулім сарайын сатылымға шығарып, үйден түскен қаржыны толықтай фильмге жұмсайтын айтқан еді. Бүгінде Жахан жұбайымен пәтер жалдауға мәжбүр. Балжанның сөзіне сенсек, ерлі зайыптылардың қалтасы шығарған. Екінші күн болды пәтер жалдап отырмыз қалада. Пәтер жалдап тұрып отырмыз. 400 мың теңгеге комслугыс ішінде. Қысқаша айтқанда, үйімізді сатылымға шығарып қойдық. Қазір қалада өзіміз квартирада тұрып жатырмыз. Ал үйді сатылымға шығарған себебіміз, Жахан өзінің бір арманын орындағысы келеді. Кино түсіргісі келіп жатыр, соған үлкен қаражат керек, сол себепті біз сатылымға шығарып қойдық. Бұл баспананың құны 65 миллион теңгені құрайды. Отарғалиевтің ойынша сатылымға қойылған жер үй нарықтағы бағаға сәйкес. Сондықтан болар, үздіксіз қоңырау шалған сатып алушылардың санында шек жоқ. Өзіміз ойлағандағыдай баға қойдық. Келіп жатыр адамдар. Қарап жатыр, алам деушілер де бар, кішкене күте тұрасың ба деушілер де бар. Сол кішкене күте тұрасыз ба, біз алайын деп едік дегендерді күтіп отырмыз қазір. Әлі нақты міне деп келіп алып кеткен ешкім жоқ, бірақ уже клиенттер өте көп. Жахан, киносына мен түсірмейін деп отырсыз, айтыңызшы, мен түсірсін. Сен осы үйде келін емессің бе? Сенің шаруаң бар, осы үйдің тұтқасын ұстап отырған сен емес пе? Болашақта ерте құдалықтарымыз бар, оны маған кім көмектеседі, ол шаруаны кім жасай, келіндер жасамаған да. Оның үстіне сол бір киноға бір үйден бір адам жайып, сол киноға мен түсейін деп отырмын ғой. Бұл қалжыңға толы роликтің астары бар. Вайн арқылы актерлік шеберлігін шыңдап жүрген Балжанға отағасының дебюттік кинотуындысында ешқандай рөл бұйырмапты. Балжан өзі бұрын соңды киноға түсіп көрмегеннен кейін басында енді өзі, Жахан, мен не болса да сен бұл киноға емес, келесі киноға бірге түсерміз, мен енді Вайнға түсіп жатырмын, жаңада кішігірім сөйтіп-сөйтіп өзіме тәжірибе жинап алайын.
келесі кинода міндетті түрде бірге екеумізді көретін боласыздар деп ойлаймын енді. Иә, алғашқы киносы болғаннан кейін кәсіби актриса болған дұрыс санадым. Сол себепті енді келесінде мен қазір негізінде менде актрисалық қабілет іште бар да, бірақ әлі шықпаған. Соны мен жайменде вайндармен шығарып жатырмын. Келесі киноны түсіремін дегенше, может, дайын актриса болып қалам. Аласың ба киноңа? Оған дейін көреміз енді. Біздер оған дейін. Конечно, конечно, бұйырса. Мамана, посуда дайындап қойдың, шуласаң десе, әлгі су алған, мен бейкап жасайын, әлгі қалаға шығамыз, мен дайындалы бересің дейін. Мамана, орнына қойдыңыз? Мынау сөзіңізді айтып кеттің ба? Балжанның енесімен де түсірген түрлі вайны бар. Әзіл жарасқан жанұяның бұл әрекеті миллиондаған оқырманға көтеріңкі көңілге сыйлауда. Біздің мама екеуміздің арамыздағы әзілге ешқандай негативті пікірлер жазылмайды Инстаграмда мүлде. Жалпы сол мама да әзілімізді көтереді, бірімізбен солай жақсы тіл табысып кеттік. Енді шүкір ондай қолдайтын енем барына. Желге жүктелген әр видеосы әзілге құрылған көңілді отбасының оқырмандары бұл жұптың жеке өмірін де назардан тыс қалдырмайды. Инстаграмдағы жұрт өткен жылы отау құрған Жахан мен Балжанның тезірек атана атанып, сәби сүйуіне тілекші. Алла бұйыртса, уақытында болады. Бәрі де уақытымен. Әлі бір қартайып батқан ештеңеміз жоқ, біреуден қалып батқан еш нәрсеміз жоқ. Енді бұйырса, но в процессе. Жаңашылдыққа жаны құмар Ерболат Беделхан 41-ші туған күн атап өтті. Меншікті мерекесінде өнердегі достарын жиған продюсер үшін ең басты сыйлық ет жақындары. Өткен өнер иесі бұл басқосуды ұзақ күткен айтады. Ең қымбат сыйлық міне осылар, адамдар көспегелі көп болды, қатысағындық. Бұрын пандемияның алдында жиі кездесіп тұрушы едік, қазір міне кездесіп жатырмыз. Міне адаммен міне жүздесу, сөйлесу, кезігу осыған жетпейді, ештеңе жоқ. Менің өмірімде көптеген маған өте қымбат адамдармен таныстық, солармен бірге болу маған үлкен мәртебе. Мен біреудің ұлы болдым, баласы болдым. Қазір мен біреудің әкесімін, біреудің күйеуімін, біреудің жолдасымын. Соған ештеңе жетпейді. Туған күніне орай продюсер шығармашылық адамдарына арналған 1991 атты кеңістіктің тұсаукесерін өткізді. Бұл кеңістіктің ең бірінші мақсаты барлығымыздың басымызды қосу. Және де барлық енді артистер болсын, блогер болсын, актер болсын, ол маңызсыз. Барлығымыз бір дүниені істеп жатырмыз. Олардың өздерінің және бір презентациясы болатын болса, қалап жасасып келсе, міне осындай кеңістіктің болуы өте маңызды деп есептедім. Сондықтан да міне бірінші кеңістік қазақстанда барлық әртістердің басын қосу. Көптен бері көрермен көзінен алшақтаған Ерболат Беделханның жары Асылайдар да бұл күні жолдасының жанында. Биыл ерлі зайыптылардың отбасылық одағына 22 жыл толса, танысып табысқандарына ширек ғасырдан асыпты. Сөзінде тұру қасиеті, оның тұрақтылығы және де адамды өсектемейтіні өте маған ұнайды. Адамды не үшін істеп қойды деген соны түсіну қабілеті жақсы. Сонысын мен қатынатам және құрметтем. Асылайдар продюсерліктен кетіп, қазіргі уақытта ірі компанияда HR маман ретінде жұмыс жасайтын айтып қалды. Кезінде жолдасының қасында жүріп, Жүз Entertainment-ке бар күш жігерін сарп еткенде, Ерболат мырза ұл-қыздарына көп көңіл бөлуін өтінген еді. Қазір бұл тақырып төңірегінде 4 балалы ананың көзқарасы өзгерген. Мүмкін сондай болған да шығар, бірақ ол әр уақыттың өзінің қиыншылықтары болады. Адами тұрғыда, физикалық тұрғыда, психологиялық тұрғыда. Сол сәттердің қиындықтардың бірі болған шығар деп ойлаймын, бірақ қазір олай ойламаймын. Әр адамның өзінің орны болады, компанияда болсын, өмірде болсын деген сияқты. Ерболат күткен ерекше кешке Дастан Оразбеков те сонау Елордадан арнайы келді. 20 жылдан астам өнер мен өмірде сыйластыққа сызат түсірмеген екі достың арасы қазір туыстық қарым қатынасқа ұласса керек. Еңбекқор және де қорықпай жаңашылдықтан, белсенділігін айтмаған және де көздегеніне барынша күш жігерін салатынын айтмаған. Осындай азаматтар шынымен де қандай да бір бағытты бастамаса да түбіне шейін жеткізеді деп білем мен. Сондықтан да осындай азаматпен бірге
жұмыстас болғаныма, бүгінде туыс болып, бір-бірімізге бауыр болып кеткенімізге, 21 жыл өмірімізді бірге бөліскеніме мен қуаныштымын. Отандық киноәлемнің жаңалықтарына көшсек. Таяуда режиссер Ерлан Нұрмұхамбетов пен жапониялық әріптесі Лиза Такеба бірлесіп таспалаған «Барымташылар уақыт жолдары» атты фильмнің тұсаукесері өтті. Аталған картина Қазақстан мен Күншығыс елінің ортақ жобасы. Дархан даламыздың ең көрікті жерлерінде түсірілген туынды көпшіліктің көңілінен шығып үлгерген. Көрерменге айтар ойы да адами құндылықтарға құрылған дейді мамандар. Ең бастысы ол гуманизм деген не бар. Өзіміздің ішімізде ең басты ұстап тұрған мақсатымыз гуманизм, адамшылық дегенде. Сондықтан осы киноның ішіндегі сол месседждің біреуі сол ойлаймын, сол бір-бірімізге дұрыс қарау, аяу, түсіну дегенде. Режиссер Ерлан Нұрмұхамбетов сценарий жазарда қылмыстық оқиғалар жөніндегі жаңалықтардан шабыт алғанмен туындының жанры драма мен мелодраманың ұштасуы дейді. Кішкентай баланың көзқарасымен әкесінің қайтыс болғаны тағы да осы өзінің отбасына неше түрлі сол бір нелер сол кездегі қиыншылықтар келгені сондықтан сол мелодрамаға көбірек болады жанры. «Барымташылар уақыт жолдары» фильмі Францияда көрсетіліп, көрермендерге жағымды әсер қалдырған. Ал отандық шығармашылық топпен бірге жұмыс жасаған жапондықтар да біздің түсірілім тобына тәнті болғанға ұқсайды. Бізбен жұмыс істеген ұнады, ол басқаша, ерекше. Бізбен жұмыс істеген өткен ол системаларымыз басқа ғой. Сондықтан оларға да қызық болды деп ойлаймын. Бұл туынды 2019 жылы таспаланған, алайда пандемия салдарынан тұсаукесер 2 жылға шегерілген. Фильмде халықаралық Кан фестивалінің жеңімпазы актриса Самал Исламова басты рөлдердің бірін сомдайды. Өз кейіпкерін ашып айтуға асықпаған актриса көрерменді үлкен экранның алдына шақырады. Премьера прошла, конечно, позже, как вы сказали, но хоть так. Конечно, пандемия сделала свои коррективы и мы очень рады, что все равно мы выходим из этого карантина вот такого режима. Надеюсь, что все будет хорошо. Вот. Героине, я думаю, что фильм расскажет больше. Не буду вам говорить, поэтому приходите в кинотеатры.